Шуақты жарық күн, құлақта осы үн. Аспабымды алып ойланып отырмын. Жазғым келді менің ән, таба алмадым ешбір мән, таба алмадым мағына. Жаным тыныш, жаным шыққыр, жаным шыққыр, жаным тыныш, жаным. Жоқ, айтшы, не мәселе бұл, айтшы, жыламашы мені. Ай, үфә, үфә. Қарашы екен. О, шешең жақсы баласы. Жатсың ба? Ой, папа, бүгін демалысымыз, демалайықшы ғой. Шаршамай екенсің. Жатуда. Ой, папа, демалайықшы не бұл. Сен бір күн демалсын деген шамалы үйде де бір тірлік істесе. Ой, папа, істеп еді ғой, папа. Давай тез, тездет. Кеше де сөйлесіп. Ой, папа, тыныштық бермегенсің бір күн демалыста. Алло. Қалай, амансың ба? Жағдайың қалай? Шүкір, шүкір, жақсы. Иә, ұмытып кеттім ғой. Иә, иә, қазір барам. Иә, иә, қазір барам, шығып келатырмын. Бәрі бір демалысында қабаттасып. Amateksi ayakhumbaza. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza duro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza duro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza duro. ¿Quién puede domar la fuerza del Заке, қалай, үй ішілік аман? Шүкір, жақсы. Шамалы ұйқым қанбай қалғаны болмаса, былайынша бәрі. Е, Заке, қойшы, маған келгенде өстіп ше, үйіңді не істеп шықпашы, әйтеуір жылап маған. Жәке, жылап жатқан жоқ, бәрі нормальный. Е, кеше қалай қайттың? Кеше нормально айттым. Қайтып барады бір қызды шығарып салдым ғой. Қой. Иә. Сонымен танысып, анау мынау общение болып барып, оконцовка номерін бермей кетті бірақ. Е, ана қыздың орнында болсам, мен де саған номер бермесем, Заке, ренжіме бірақ, е. Қой, Жәке. Да, ол еш нәрсе емес. Жігітім жоқ деп нормально танысып бара жатқан ғой. Сонымен келеді да, барған жеріне жігіті гүлмен күтіп алса бола ма? Ё-моё. Сен тегін апардым десе қызды, иә? Енді амал жоқ енді. Е, қыз жүр сол, қыздарды тегін тасып, маған келгенде әйтеуір бензин жоқ, ақша жоқ деп жылап шығасың да, қыздарды тегін тасисың, иә? Жоқ, Жәке, Базар. апаратын жеріне апарып жатыр ғой, не болды? Е, болды, Заке, ойнап жатқан ғой. Ей, уақыт та болып қалды ше уже. Иә. Жетіп қалдық. Давай, е, пойыздың хабарлап жатқан сияқты ғой. Иә, тоқтайық бір. Иә, болды, мына жер осы жерге тоқтай жүрсек. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora. Жәке, осы пойыз бетсең да? Е, осы пойыз болу керек. Е, осы пойыз ғой, уақытында келіп тұр негізі. Е, Жәке, е-мое. Не болды дейді таңғы? Кешегі айтып жатқан қыз мына қыз ғой. Қайсысы? Қарасай, осы арада жүр ғой мына қыз. Иә, көкке барған ше, қарасай. Иә, иә, иә. Сол қыз ғой. Е, братан, бірдеңе танысып алу керек. Қуасың ба, кеше саған номерін береміз, қазір таныса қалады деп отырсың ба? Е, бірдеңе көру керек еді енді. Е, болмаса Бақош көмектеседі бізге. Е, өзің айтпасаң, Бақошқа мен айта Е, алмадым. Бақош, қарашы. Ана қызды көріп тұрсың ба? Ана қыз, қарасай ана қызды. Қайсы? Ана көкке барған қыз ше? Анау ма? Иә, сол қыз. Е, соның сумкасын бері қарай қойшы. Е, қой. Е, Бақош, 500 теңге беремін, әкеліп берші. 5 теңге емес, көтің көрсетпей қоссайшы, әуелі. Е, 2000 теңге беремін, Бақош. Бірінші бер. Ой, сенде. Ма, барып қайтшы, бар. О, Бар, бар, бар. Қазір алып келемін. Бар, бар, бар. Е, Шәке, інің де базар жоқ, өзің сияқты екен. Кет, кет, жібер, жібер. Рахмет сізге. Сен Гүлбақыт емессің ба, иә? Иә. Танымадың ба? Жоқ. А, сіз кеше таксидегі аға емессіз ба? Иә, есімім Заманбек болады. Әдетте бәрі тәтті, тәтті бәрі басында. Уақыт өте кете буы қалады басыла. Бірақ өзгеше, ерекше, бөлекше біздің жайт. Себебі сиқыр көпір бар арада расында. Түсініп ал, сезініп ал. Заманбек, сізге көп көп рахмет. Сіз болмағанда сумкамнан айырып қала жаздадым ғой. Әй, неге менің орнымда басқа біреу болса, солай жасайды ғой. Негізі қай жаққа қарай бара жатқан едіңіз? Орталық жаққа қарай. А, мен де сол жаққа қарай барады. Жаңағы кішкентай балаға көп көп рахмет, екеуміздің өйстіп танысып сөйлесуімізге себепкер болған. Иә, рахмет. Негізі вокзалда жайша жүрсіз ба? Иә, жай жұмыстармен жүргенмін, өзің? Мен сол ағам шап сала келгенмін. А, ағаңыз ба? Мен Иә. басқаша ойлап жүргенмін ғой негізі. А, жоқ, жоқ. Кеше ағам келген туған күніме, енді бүгін қайтып бара жатыр. А, еще туған күнің ба? Иә. А, онда құттықтаймын. Рахмет. Егер қолыңыз бос болса, бір жерге отырып атап өтсек туған күнімізді, бір жағынан таныстығымыз жалғассын. Жарайды, менің сізге айтқан рахметім болсын. Әндетемін сені сағынғанда. Теңетемін аппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол. Мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Әдетте сені Кеше туған күн қалай өтті? Туған күн керемет өтті, маған қатты ұнады. А, күшті, күшті. Сіз маған қандай жұмыс жасаймын деп айтып едіңіз? Жеке бизнестерім бар, соның арқасында өйстіп жүріп жатырмыз. Қандай бизнес? Магазиндер, мебельный цех, сондай сондай бизнестер. Өзіңнің жұмысың қалай болады? Менің жұмысым, шүкір, жақсы, жаймен деп жүріп жатыр. Алдыға бір екі жоспарлар қойып қойғанмын, соларды орындаймын деп жатырмын. А, если что, көмек керек болса, любой время хабарлас, көмектесуге әрқашан дайынмын ғой. Рахмет. Не, ертең кешке қолың босап жатса, шамалы серуендеп жүріп қайтсақ, қалай қарайсың? Кешке шейін қолым босамайды, бірақ хабарласып көріңіз. Әндетемін сені сағынғанда. Теңетемін аппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан Та та. Алло. Саламатсыз. Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Марал тәтен қызым дейсің ба? Иә, танып тұрмын. Қалайсың? Жағдайың қалай? Болды, ертең кешкісін жіберемін ғой, құдай қаласа. Болды, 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 болды. Жазып қойдым, жазып қойдым. Ертең баратқанда балдар өздері хабарласады ғой, хорошо? Все, жақсы. В общем, солай де. Ондай бар ма еді? А, сондай бар. Алдын байқаған енді. Алдыңғы жолы ше. Ыңғайсыз жағдай алып кетті, не болды, мен жеттік. Ассалаумағалейкум, жігіттер, қалай, амансыңдар ма? Ей, че там, мен мәзсіңдер ғой. Сен айтсаңдаршы, бізде күлейік та. Каждый жүрген қызым саған жуып жүрген, иә, қызықсың сен. Солай болып қалды. Е, жігіттер, қалайсыңдар? Че там, цехта бастары көтеріп жатсыңдар ғой? Как обычно, загон ғой, загон. Иә, сен срочно үйлендіріп бір тындыру керек еді. Тездетіп қатынасайшы, сәке. Қатын бола алмай тұрып қатынасаш керек. Жалпы, жігіттер, жұмыс басталмай тұрып өздеріңмен бір ақылдасып кететін бір екі шаруа бар еді. Жалпы жұмыс қалай болып отыр? Поставка жақтан проблема жоқ, барлығы. Клиенттер риза, уақытында апаруға тырысып жатыр. Енді өзім іште жүрмін ғой, іштегі жігіттерге әңгіме жоқ. Талғат красавчик. Расческіден ешқандай проблема жоқ. Жуатын жігіттерге даже айтарға сөзім жоқ. Молодцы. Жігіттер, барлықтарыңа ризамын. Клиенттер ризашылығын білдіріп, батасын беріп, рахметін айтып жатыр. Соның бәрі әуелі Алла және осы отырған жігіттердің арқасы. Бірақ Бұл нәтижемен тоқтап қалмай, бұдан да биік жетістіктерге жетуіміз керек. Қандай ұсыныстарың бар, жігіттер? Енді көлік жағынан біздің көліктің сыртына логотип, осы басқа Чистый домның нелерден, кілем жуу орталықтарынан ерекшеленіп, бір өзіміздің логотипімізді, рекламамызды жапсырсақ қалай болады екен? О, действительно, Жалғас, мен ол жағын ойланбаппын. Давай онда мен реклама агентствоға қазір звондап қояйын. Ертең барып азанда жабыстырып тастаңдаршы. Болды, Мәке. Все, жігіттер, барлықтарыңа ризамын. Әрқашан осылай ауызбіршілікте болып, ойымыз бір жерден шықса, біраз жетістіктерге жетеміз, құдай қаласа. Все, жұмыстарды жалғастыра беріңдер онда. Айтпақшы, Саламбек, кеше бір тәтем звондап отыр еді, кешке дейін жұмыста екен. Кешкісін алып алшы, хорошо? Жаңа жіберіп қойдым оны. Болды, болды, Мәке. Бастап едім кілемдерді мен жуайын деп, бауырларым мені қолдады қасыма кеп. Сіздерден көп алғысты алу үшін таза еңбек етуге бұрылды бет. Таза қылып кілем жуу біздің басты мақсат. Чистый домды жүріңіздер ылғи есте сақтап. Арзан жерге кілем жуғызып қиналғанша, бізге бір рет беріңіздер де жүргін мақтап. Мәке, кеттік ал! Кілемдерді аппаратпенен жуамыз біз махаббатпенен. Көріп сенің сұлу көздеріңді, кетіп қалды мына бас деген. Ей, бас деген, шаршадық қой бүгін. Соңғы адресін апарып жатса, демалайықшы. Е, бағана Мәкең айтқан бір адрес алып кетейік та, сосын демаламыз ғой. Өзім апарып тастаймын, жүр. Кетіп қалды мына бас деген. Ла-ла-ла-ла-ла. Осы квартира жетеді. Кім ол? Кілем жуу орталығынан ғой, саламатсыз ба? Тәте! Ау. Кілем жуатындар келіп тұр. Саламатсыз ба? Кілем жуу орталығынан ғой.